Бүгін Астана халықаралық қаржы орталығында биржа саудасы салтанатты түрде басталды. Мемлекет басшысының қатысуымен өткен шара елдегі қаржы шаруашылығын жаңа бір белеске көтеретіні анық. Әлемнің айтулы елдерінде қаржы бәсі артқан заманда әлгі нарықтан Астана орталығы бой көрсетіп жатса, ол да сөзсіз табыс. Биржада алғаш болып Қазатомөнеркәсіп ұлттық компаниясының акциялары саудаға шығарылып, бір шамасы 45 миллион долларға сатып алынды. Рауан Мыңбаев тарқатады. Астана халықаралық қаржы орталығы өткен жылдың қараша айында құрылды. Президент тапсырмасы бойынша құрылым тұтас Орталық Азия аймағының қозғаушы күші болуы тиіс. Осы мақсатта елімізде қысқа мерзімде заңнамалық реформалар жүргізіліп, қаржы тарту жүйесі толығымен қалыптасып үлгерді. Бұған әсіресе елбасының шет мемлекеттерге сапарлары кезінде жасалған келелі келісімдер зор ықпалын тигізді. Өткен аптада дәл осы Экспо қалашығында Астана Хаб халықаралық стартаптар алаңы іске қосылса, бүгін қаржы орталығы биржасындағы сауда-саттық басталды. Раньше мы по телевидению видели вот эти бегущие строки Уолл-стрит, теперь в Казахстане тоже это прошло, и мы будем у себя дома это наблюдать. Я объявляю первые торги на бирже МФЦА открытым. Поздравляю всех с этим знаменательным событием. Желаю больших успехов в дальнейшей нашей работе. Бұл ел тарихындағы ең маңызды оқиға. Бұрын соңды болмаған сауда-саттық жүйесі. Біріншіден әлемдік қаржы нарығында жаңа құрылым пайда болды. Және сол жүйеде ең алғаш болып, Қазатомөнеркәсіп ұлттық компаниясының акциялары IPO-ға шығарылды. Казахстан занимает первое место в добыче урана в мире. И на долю Казахстана приходится 20% мирового рынка урана сегодня. Поэтому интерес к акциям этой компании в мире огромен. И спрос будет только расти. Я с большим удовлетворением отметил на выходе в Лондоне. Именно казахстанские компании были главными, которые участвовали и приобретали акции. В дальнейшем мы планируем выставить на продажу такие активы, как Казахтелеком, Эйр Астана, Казахмунайгаз и другие национальные компании. МФЦА должен стать катализатором привлечения иностранного капитала и вывести фондовый рынок на новый уровень развития. Здесь активно используется лучший мировой опыт. Привлечены ведущие партнеры и эксперты. Қазатомөнеркәсіп өткен ғасырдың соңында құрылды. 20 жылдық белес теңсерген компанияның акцияларын енді Лондон және Астана биржасында сатып алуға болады. Қазірдің өзінде еліміздің бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры, яғни миллиондаған қазақстандық отандық кәсіпорынның бірқатар құнды қағаздарына иелік етеді. Осыдан бірер жыл бұрын Экспоның құрылысы басталған кезде сіз, құрметті Нұрсан Әбішұлы, айтып едіңіз, көрмеден кейін бұл жерде халықаралық қаржы орталығы болады деп. Сол сіздің ойыңыз бүгін іске асып отыр. Бұл еліміздің экономикасы үшін тарихи сәт. Мемлекетіміздің қаржы нарығының дамуындағы жаңа белес. Сондықтан осы күнменен сізді шын жүрекпен құттықтауға рұқсат етіңіз. Жалпы Самұрық Қазына қорына қарасты компанияларды IPO-ға шығару ісі елбасы бастамасымен жүзеге асырылып отыр. Сарапшылардың айтуынша, бұл ұлттық компаниялардың тартымдылығын арттырып, ел несібесін еселеудің жалғыз жолы. Мәселен, Қазатомөнеркәсіп акциялары Астана биржасы алаңына шығарылған бір күннің ішінде жалпы сомасы 45 миллион долларға ұсыныс түсіп, тиісті төлем жасалған. Алдағы уақытта оның мөлшері 450 миллион долларға жетуі тиіс. Сөйтіп, бұл қаражат тікелей ұлттық қорға аударылады. С тех пор компания благодаря вашей стратегии. Компания құрылған күннен бастап елбасының стратегиялық жоспарларына сай уран өндірісі бойынша әлемде көшбасшыға айналды. Бұл кәсіпорынға мемлекеттің ұдайы қолдау көрсетуінің нәтижесі. Енді біздің акционерлеріміздің арасында қазақстандық және жаһандық инвестициялық қорлары бар. Биыл төл валютамыздың қолданысқа енгізілгеніне ширек ғасыр уақыт болды. Астана биржасының іске қосылуы осы атаулы датамен де тұспа-тұс келіп отыр. Президент бұған қоса еліміздің тәуелсіздік жылдары жеткен жетістігін және алтын валюта қорының 900 миллиард долларға жеткенін атап өтті. Ал қаржы орталығының жетекшілері ауқымды жоспарларымен бөлісті. Алдағы үш жылда әлемдегі топ 50 қаржы орталығының қатарына қосылуды жоспарлап отырмыз. Қазір біздің құзыретімізге 88 компания тіркеліп үлгерді. 2020 жылға дейін олардың саны 500-ге жетеді. Бүгін Қазақстан үшінде
Қазатомөнеркәсіп үшінде тарихи күн. Бұл шара ел азаматтарының және Самұрық қазынаның әлеуетін арттыра түседі. Президент мырза, сіздің заманауи көзқарасыңыз осы жетістікке жетеледі. Айта кетейік, Астана халықаралық қаржы орталығы осымен толықтай қалыптасып отыр. Енді отандық сауда-саттық алаңында ел әлеуетін арттыратын маңызды келісімдер жасала бастайды. Енді Астана әлемнің жетекші қаржы орталықтарымен тең дәрежеде бәсекелесе алады. Және тұтас Еуразия құрлығы үшін қаржы қақпасына айналады. Жер жаһанның әр қиырынан қомақты инвестиция тартылған сайын еліміздің жалпы ішкі өнімі де арта түседі. Ал ол өз кезегінде халықтың әл-ауқатын жақсартуға жол ашады. Рауан Мыңбаев, Өмірбек Ізімов, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24.